Алматыда жас суретші Томирис Нұрғалиеваның көрмесі өтті. Қылғалам шебері өз туындыларын тәуелсіздіктің 30 жылдығына арнап отыр. Автордың сөзінше, іс-шараны ұйымдастырудағы мақсат ел егемендігін ұлықтап жастардың елге деген сүйіспеншілігін арттыру. Тәуелсіздік жылдары өмірге келген дарынды ұрпақты насихаттау арқылы замандастардың өнер мен мәдениетке құштарлығын ояту. Алматы мұражайына қойылған жұмыстар ұлттық көріністерді қамти отырып, қазіргі заман жастарының болашаққа деген көзқарасын бейнелейді. Жұмыстарына тәуелсіздікті арқау еткен қылғалам шебері ел тарихын жеткен жетістіктерін майлы бойымен өрнектеу шабыт беретінін айтады. Қазір қоғамда жастардың барлығы смартфонға ғана құмар деген жаңсақ пікір қалыптасты. Мен олай деп айталмаймын. Замандастарының арасында өнерге, мәдениетке құштар азаматтар баршылық. Осы арқылы біз тәуелсіздік жолында барын салған ата-бабаларымыздың алдында басымыз дейміз.